Қаршыға деген тұлпары Ақмола облысынан Әбдірахман Балабектің тұлпары Жексенбаев Санжар деген мінекей шабандозымыз. Оған мінекей екінші орынға автокөлік, Лада автокөлігі. Осы әулеттің құдасы Омархан ағамыз тігіп отыр, ағайын. Демеушіліксе қол соғып қошемет жасайық. Ал енді бірінші орын, Аламанның 17 шақырымның бірінші орын, нөмірі 9 Жетісу деген тұлпар. Ақтөбе облысынан Қайыржан Рәшімнің тұлпары Шалқар Жаңа қоныс. Сарқылық Мұхит шабандозы. Назар Дәулетінің мінекей керемет қуанышы. Мынау үлкен ас беріліп жатыр. Хайлукс, Тойота Хайлукс тігіліп жатыр, ағайындар. Қошемет! Бәйгелеріңіз құтты болсын. Талай биіктен көріне бергеніңізге шын жүректен тілектеспіз, құрметті ағайын. Аттарыңыз бәйгілі, есімдеріңіз әйгілі болсын.